Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздерге гемоглобинді үй жағдайында 2 аптада қалай тез көтеруге болатыны жайлы айтатын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, каналыма тіркеле кетіңіз. Ең алдымен сіздерге қысқаша қызылша туралы ақпарат бере кетейін. Қызылша бұл дәрумендер мен минералдардың қайнар көзі. Қызылшаны сіз суда қайнатып пісірсеңіз де, термиялық өңдеуден өткізсеңіз де, өзінің қасиеттері мен пайдалы минералдарын сақтай алатын көкөніс. Қызылшаны тұтынудың пайдасы өте зор. Құрамында фолий қышқылынан, темірден және басқа да дәрумендерден бөлек қанның тығыздығына әсер ететін салицин бар. Салицин қанды сұйылтып, жоғары қан қысымын қалыпқа келтіреді. Ал құрамындағы фолий қышқылы мен темір қанның жаңаруы мен тазаруына қатысады. 100 грамм қызылшаның құрамында 1,7 мг темір бар екендігі дәлелденген. Демек, қызылшаны күнделікті тұтыну гемоглобиннің деңгейін жоғарылатуға көмектеседі. Егер сізде темір тапшылықты анемия болса, мына салатты жасап күнделікті тұтынып көрсеңіз, міндетті түрде жақсы нәтижеге жете аласыз. Бұл салатты жасау үшін бізге 2 дана қайнатылған қызылша, сарымсақ, 1 тіс қаймақ, кез келген қаймақ түрі жарай береді, менде деповский. Сосын грек жаңғағы, шым-шым, тұз қажет болады. Ең алдымен біз қайнатылған қызылшамызды осылай үккіштен өткізіп аламыз. Міне осылай үккіштен өткізіп, сосын сарымсақты қосып араластырамыз. Сарымсақты білесіздер, алдыңғы видеоларымда айтқан болатынмын, өте пайдасы көп. Паразиттерге де, вирустарға да, жүрек қан тамыр жұмысына да өте пайдасы зор. Біркелкі араластырып алдық, сосын шым-шым тұз қосамыз. Осылай мінекей шым-шым тұз қосып араластырамыз. Сосын қаймақ. Үйде дайындалған қаймақ болса да жарай береді. Бастысы майонез болмаса болды. Міне осылай араластырып алдыңыздар. Сосын грек жаңғағын қосып араластырамыз. Міне өте оңай салат. Үйдегі бар заттардан жасалады. Бірақ пайдасы енді өте керемет. Мұны күнделікті тамақ уақытында 2 апта бойына тұтынсаңыз, темір тапшылықты анемиядан үй жағдайында арыла аласыз.